Баршаларыңызға ассалаумалейкум, сіздермен бірге Жансая менің каналыма қош келдіңіздер. Өткенде бала дүниеге келгенде жасалу керек 6 амал атты видеомда Тұмаргүл атты әпкеміз сәби дүниеге келгенде нағашы жұрты не жасау керек деген сұрақ қалдырыпты екен. Бүгін сол сұраққа дәл осы видеомда жауап беретін боламын. Егер сізге осы сұрақтың жауабы қызық болатын болса, видеомды соңына дейін қараңыздар. Сіздер естімеген, білмеген тың ақпараттармен бөлісіп қалуы мүмкін. Ал бала дүниеге келгенде жасалу керек 6 түрлі амал атты видеомды көрмесеңіз, дәл қазір видеоның жоғарғы жағында сол видеоға ссылка қойылып тұр. Сол арқылы өтіп, мына видеоны жалғасы ретінде көрсеңіздер болады. Ендеше кеттік. Нағашы жұрты не істеу керек? Ең бірінші, жас босанған анаға ақ орамал сыйлайды нағашы жұрты. Жалпы қазақта мынандай сөз тіркесі бар: ақ жаулықты ана. Бірақ та ақ жаулықты келін деген біз сөз тіркесін естімейміз. Неге? Себебі жалпы келін ақ босағаны аттаған күннен бастап түрлі түсті орамал таққан екен. Келін ана атанған сәтінен бастап, ана атты статусқа енген күнінен бастап қана ақ жаулықты орамалын таға бастаған. Сол арқылы сол ауыл аймақ оның ана атанғанын білген екен. Ер адамдарда қалай? Ер адамдар әке атанған сәтінен бастап ақырындап сақал қоя бастаған. Сол арқылы өзге жұрт, өзге ауыл аймақтарының барлығы келіннің ана атанғанын, ер жігіттің әке атанғанын білген. Көрдіңіз ба? Қазақтың философиясы, қазақтың даналығының тереңдігі қайда жатыр? Яғни ең бірінші амал сонымен нағашы жұрты келінге, өзінің қызына ақ орамал сыйлайды екен. Бұл бірінші. Екінші, ол бесік той. Яғни баланың кіндігі түскен сәтінен бастап, кейбір деректерде 40 шелпектен шыққан күннен бастап, баланы бесікке бөлу салтанаты бесік той деп аталынады. Бұл тек негізінен тұңғыш балаға ғана жасалынады бесік той, ал қалған балаларда бесікке салу кәдесі ғана атқарылады. Бұл бесік той рәсімі оңтүстік Қазақстан, Жамбыл, Қызылорда облыстарында жақсы сақталған. Тіптен бұл аймақтар кеңес үкіметі кезінде де осы салтты берік ұстанған екен. Бесік той деп отырғанымыз не? Бесік тойға дайындық 2 түрлі кезеңнен тұрады. Біріншісі ол тоғыз апару. Тоғыз апару дегеніміз нағашы жұрт құдағиларына берілетін киетін, зергерлік бұйымдары мен дастарханға қойылатын тәттілерін салып алып барады. Алып барған киеттің ішінде 9 түрлі зат болады. Соны тоғыз апару дейді. Тоғыздың ішіне бағалы киімдерден бастап ұсақ заттарға дейін кіреді екен. Жалпы тоғыз апаруды көбінесе нағашы жұрттағы туған туысқандар жасаған. Ал бесік тойдың өзі, бесіктің жабдықтарын ол қыздың туған әке-шешесі жасап отырған. Жалпы тоғыз апару, бесік тойды не үшін бұрында қазақ халқы жасаған? Бұл салтты ойлап тапқан, былайша айтқанда. Екі жақ құдағи жекжаттардың арасындағы сыйластықты білдіру үшін, ағайын туыс алысып беріспесе жат болады деп жатады, иә. Сол екі туған туысқандардың араласу мақсатында сыйластықты көрсету үшін дәнекер ретінде ғана осы жиынды ойлап тапқан екен. Екінші бір себеп, жас босанған келіннің көңілі көтеріліп, сағынышы басылу мақсатында. Өзінің айта алмай жүрген сырларын, білгісі келіп жүрген сұрақтарын мүмкін енесінен сұрай алмаса, өзінің нағашы жұртынан, анасынан сырласып білу үшін осындай бір кездесулік шара ретінде жиынды жасаған екен. Енді бесік тойдың бесікке келетін болса, бесікті бүкіл жабдықтарымен қоса, оның және айтып кеткенімдей қыздың әке-шешесі жасайды. Бұл жерде түске баса назар аударғанымыз дұрыс болады.
барынша жабдықтардағы түс сұр түстерден болмауы керек. Және біздің шариғатымызда бар, пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассалам айтып кеткендей, ұл балаға сары түсті заттарды алып қоймаңыздар. Хадистерде келтірілгендей, пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассалам ұл балаларға сары және қызыл түстерді кигізбеуді ұсынған. Бұл түстер қыз балаға тән екендігі айтылған. Әсіресе сары түс пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның ұнатпаған түстерінің қатарына жатады. Ол қыз балаға болсын, ұл балаға болсын, жалпы пайғамбарымыздың ұнатпаған түсі ол сары түс екен. Осыны бір өздеріңіздің естеріңізге алып жүрсеңіздер болады. Енді бесік тойда берілген киіттерді, тоғыз апарудағы әртүрлі сыйлықтарды нағашы жұрты өзінің құдағиларына, құда жекжаттарына бергеннен кейін қыздың, келіннің ата енесі сыйластық ретінде де нағашы жұртқа өзінің құда-құдағиларына сондай бір киіт кигізген, арнайы әшекей бұйымдар берген, оларға да құр қол қайтпас үшін сондай бір сыйластық ретінде әртүрлі бағалы сыйлықтарды берген екен. Яғни екі жақ та бұл жерде құр қол қайтпайды екен. Енді бесіктің өзінен келетін болсақ, жалпы бізде бесік, шаңырақ, табылдырық, қазақтар бұл үш нәрсені қасиет тұтқан. Бұл үшеуін ешқашан аяқпен баспаған екен. Үшеуіне де қатысты әртүрлі наным сенімдер, ғұрыптар да бар. Сондықтан егер де бесік әсіресе періштемен, бала періштемен сәйкестендіріліп жатады, бала деген кезде, жас сәби дегенде періштені еске алып жатамыз. Сондықтан да періште жатқан дүниені қасиет тұтып, оны басы байлы біреуге бере салмаған. Жай ғана ұстай тұруға, қолдануға ғана берген. Бергеннің өзінде де басына үкі тағып берген. Үкі тағып беруінің себебі бала әдемілікке, әсемдікке үйрену үшін. Егер де бесіктің шаң тозаңы шығып қолдануға жарамсыз болған жағдайда оны өртеп көмген. Мінекей бүгін Тұмаргүл ханымның сұрағына осылайша жауап бердім. Егер де сіздерге де ұнаған болса, лайк қалдырып, комментарий қалдыруды ұмытып кетпеңіздер. Менімен соңына дейін болғандарыңыз үшін көп-көп рахмет. Тіркелмеген болсаңыз тіркеле кетіңіз. Және де келесі видеоларда кездескенше сау, саламатта болыңыздар.